Хоккейден әлем чемпионатында Қазақстан құрамасы Латвиядан жеңіліс тапты. Минскіде өткен кездесу латвиялық команданың пайдасына шешілді. Есеп 5-4. Жерлестеріміздің арасында алғаш шайба салған Талғады Жайлауов ерекше көзге түсті. Бұл оның әлем чемпионатындағы алғашқы олжасы. Сондай-ақ Евгений Рымарев, Николай Антропов және Евгений Блохинде қарсыластар қақпашасын қапыда қалдырды. Алайда екінші кезеңнен кейінгі ойын 4-4 есебімен тең аяқталды. Әттеген айы сол, қорытынды кезеңде Латвия Юрис Шашталс шайба салып, өз тобына жеңіс сыйлады. Бүгін Қазақстан құрамасы Ресей хоккейшілермен кездеседі.